Бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Димон Лимон. Біз бүгін сіздермен бірге, негізі, біз басқа ойын ойнайтын боламыз, достар. Мына жақта бізде, мен тез тез айтып кетейін, аңғараңдар. Енді бұны бәріміз білеміз, атын айтпай ақ қояйын. Атын Сунг Сунг Тахур декші. Сунг Сунг Тахур ойынымызды шығарған адам жаман болып шықты, достар. Сондықтан мен бұл жаман адамның ойын ойнамайтын боламын. Бүгін біз басқа ойын ойнайтын боламыз, достар. Короче, қазір көрсетіп кетемін. Біз бүгін осыны ойнайтын боламыз, достар. Мен кіре берейін, оған шейін айта берейін, достар. Но, короче, қорқынышты апай, осы қорқынышты апай бізге тиісетін болады ғой, достар. Мен бұны бірінші рет ойнап тұрмын. Давайте көрейік қандай екенін. Достар, мынаны қараңдар. Сунг Сунг Тахурды айта берейін. Мен оны не үшін ойнамаймын? Себебі адамы жаман болып шықты. Ал не үшін жаман десеңіздер, оның мағынасын әтеге жаман қылып шығарған екен, достар. Енді балерина капучино мағынасы жоқ шығар, бірақ, достар, қалғандарының мағынасы бар. Олардың мағынасы жоқ деп ойласақ, сөйтіп әтеге шығарған екен ғой, достар. Е-мое, достар, уже басталды. Короче, сондықтан Сунг Сунг Тахурымыздың екінші часть шықпайтын болды, бірақ сендерге қатты ұнағанын көрген едім, иә, достар. Енді шығарамаймын. Мынаны қараңдар, біз бәріміз где-то 12 адам болып мектепте отырмыз. Бірақ мынау қандай мектеп, достар? Түн е ма? Апайдың түрін қарасаңдаршы. Е, енді сендер соңғы рет сөйлескен кезде осы есептің формуласы естеріне түсулерің керек дейді. Естеріне түсірмесеңдер, онда е, мен қарап отырмын, немене, бәлем? Мақұл, давай, давай, еске түсірейік дейді. Ах, миссис Клок дейді, аты миссис Клок. Біздің апайымыздың аты біртүрлі енді. Кто бросил то дейді. Е-мое, мен мә саған деп лақтырып жібердім, достар. Е-ма, мен қорықпайтын, маған бәрібір ғой. Е-мое, меке ұрады, е-мое деп тұр. Йо, қоңырау болды әні. Жоқ, сендер барлықтарың андай наказансыңдар деген қандай еді? Осы жақта қалыңдар, короче, осы жақта қалып, мен сендерді жібермеймін қоңырауға дейді. Сондықтан, ой, е-мое, о, мына бізді 3 сағат бойы ұстап отыр дейді, достар. Не ойлайсыңдар, онымен не болып қалды дейді. Кому все равно. Так, блин, достар, міне, айтады бізде: йо, сыртқа шығып қашып кетіңдер дейді сабақтан. Анау біз, короче, ты наказан деп қалдырып кетті ғой, достар. Ей, мен тек бір өзіммін ба, не? Ема, достар, мен бірінші рет ойнап тұрмын, мен түсінбей жатырмын. Давайте, маған жазып кетіңдерші көмектесуге. Сен қаяққа қашам деп ойлап тұрсың? Мен саған мен келмейінше шықпа деп айттым ғой. Я, сендер барлықтарың өлесіңдер, өлесіңдер дейді. Е-мое, достар, е-мое, сендерді өлтірем дейді. Ема, достар, ананың аузына не болған? Анау дәу тамақ салып жіберген ба, достар? Аузын жыртып жіберген ғой анау. Так, найдите деревянные доски и доставьте в комнату, следуйте за красными стрелками. Ага, достар, короче, андай. Ема, достар, мынау уже жүр ғой. Короче, достар. Ей, мынау жылап жатыр, достар, мынаны қараңдар. Мынау жылап жатыр. Достар, не істеймін? Комментарийға жазып кетіңдерші, мен не істерімді білмей тұрмын вообще. Давайте, біз мына жақта тығыла аламыз ба? Жоқ, тығыла алмаймыз. Анау біздің артымыздан келе жатыр. Ема, мына қараңдар, қалай қалай жүгіреді. Қазір, қазір, қазір көресіңдер, мынаны қараңдар. Ө, мынау біртүрлі жүгіреді ғой. Короче, достар, бізге, а, міне, осы стрелкаға положите здесь свою деревянную доску. А, осындай, мына қараңдар, ананың қолында көрдіңдер ғой, соны, сол ағашты жинап әкелуіміз керекпіз. Міне, міне, міне. Так, аламыз и және қоямыз. Ема, ананы өлтірді, ананы өлтірді, соған көмектес дейді. Достар, менің артымнан келе жатыр мынау. Мынау тез жүреді ау, достар. Ей, қаш, қыз! Ема, мына қыз білмей қалды ғой, достар. Короче, мен не алдым? Ана қыз өліп қалды дейді, соған көмектес дейді. Ема, достар, мен достарым сразу өліп жатыр ғой. Е, қалай көмектесемін оларға? In audio. Мына жақта емес па? Алдынан шыққан ба, достар? Анаған көмектесіп көреміз ба? Короче, бізге сондай ағаштардың бәрін жина дейді. А, анау көмектесті. Так, мен бағана бір зат алдым ғой, достар, жерде. Жоқ, In audio. достар, как ананы қараңдар. Мынау не? Ой, робот. Достар, бізде ешкім өлмеген әлі, тірі. Аналар өліп қалса да, соларға көмектесті. Қараңдар, мына жақта In audio. Аптечка бар, ақша бар мына жақта. Бұлар робокспен екен, достар. Йо, достар, короче, біз Қорқынышты, біздің артымыздан қуалап жүр әне. А, мына алмаз тиындар екен ғой, достар, мен жинап жатырмын. Мына қараңдар, мына жақта бір нәрсе жиналып жатыр. Алмаз бен тиын. Достар, кән, тағы да ағаш. Что-то ешкім ойнай алмайтын сияқты мынаны. Өзіміз ақ өткіздік. In audio. Любой ойынды айырамыз ғой, достар. Короче, кеттік, ананы іздейік. Мә, мына қараңдаршы, мына жақта кітап. Любой кітапты алып оқуға болады. Кітап оқығанды жақсы көреді, жазып кетіңдерші. In Мен audio. оқығанды негізі жақсы көремін мен, достар. Мен кейде оқып тұрамын. Мынау тағы да бір осындай алмаз тауып жатырмын, достар. Кажется, осыған бір нәрсе сатып аламыз біз. Мә, мына жақ лабиринт қой кәдімгідей, In иә. audio. Ана апай бізді таппай жүрген. Аналар қаяққа кеткен? Біз, короче, достар, біз оның жынына тидік қой. Біз олар «шықпа, шықпа» деді апай, ал біз шығып кеттік. Ема, мен біліп тұрмын. In audio. Ана шкафты ашыңдар деді ғой мысалы. Шкаф аш, шкафты аша аласың. Басқа монеталар. In audio. Осындай бар комната. О, біз мына жақта отырдық. Біз енді ол бұл жақтан алып кете алмайды дейді. Тек бар, қолдау керек. Так, магазинде бір нәрсе сатып алыңдар дейді. И келесі түнде. Достар, енді басталған, достар. Мына жақтан бір нәрсе сатып аламыз. 3 тиын менде. In audio. Мынау не? Достар, давайте жинайықшы, иә, или бір нәрсе алайық па? In audio. О, «Получите монеты» дейді. Кән, басайықшы. Ой, робукс тағы да, достар. Короче, так, мынау бізде алты, бес, менде үшеу ақ. Үшеуге тек мынау ғана келеді. Бұл не? Қалай көреді? Біз көре алмайды екенбіз, достар, бұл не екен. Достар, келесі түн, давайте, қызық болып жатыр. Мынау апайымыз бізде, короче, жынына тидік қой. Ана сәл маған Поппи Плейтайм есіме түсіп кетті ше. Мен енді ойнамағанмын, но осындай апай бар тұғын негізі. Ауыз ашық, айбай, түрін қараңдаршы, ема. Е, мынаның телефоны бар екен ғой. Мынау тура Маша сияқты ғой. «Давай, ал, ал», — дейді. Ема, анау директор ма, бір нәрсе ғой. Е, миссис Клок, не болды? Е, директор Дженксон. Е, ана оқушылар қуып кетті ғой. Е, сен не айтқың келіп тұр дейді. Е, олар қашып кетті, короче, мен сабақ өтіп жатқан кезде тығылып қалды олар дейді. Е, сен қалайша олар қашып кеткіздіресің? Короче, қалай сөйткіздіресің? Е, олар, короче, мені алдап кетті ғой дейді. Е, мақұл, қазір көмектесемін дейді. Сен қалай қадағалап отырмайсың деп айтқым келген ғой, достар. Қалай қадағалап отырмайсың дейді. Мә, достар, анау енді бізге тек апай емес, директор қарсы ғой бізге. Мә, енді директор көмектеседі ғой оған. Достар, мынаны қараңдар, бізге планшетті тауып и арт комнатаны тап дейді. Короче, арт комната деген тығылатын комната болу керек, достар. Так, мен мынаны қалай аламын? А, міне, міне, өйстіп алып жатырмын. А, бандаж деген, егер де біреуіміз өліп қалсақ, мен соған көмектесе аламын, достар. Ема, ей, келе жатыр мынау, достар. Ей, қаштық, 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 достар. Мынау уже тез жүретін болған ғой. Ема, достар, тез жүретін болған мынау уже. Так, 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 бізге енді планшет табу керек. Бізге ана ойында бізге ағаш тап десе, енді бізге планшет табу керек. Мынау туалет ашық емес, жабық екен. Так, мынаны қараңдар, мынау не? Доставь чертежи арт комнату. А, достар, ана жаққа қой деді баға деп, біз ағаш қойдық қой, достар. Жақын жақта жүр. Е мое, ей, кәне анау? А, все, все, все. А, достар, тоқтаңдар, мен тығыла аламын мынау, кажется. Мынау бүйтіп ашылып қалды ғой, достар. Мен бір нәрсе басып жібердім баға деші. Мә, достар, ой, анау бір нәрсе құлап қалды. Алдымнан шығып қалмаса екен деп тұрмын да, достар. Е мое, мынау ойын негізі өзі айтып тұр, қиын болайын деп тұр ғой. Мә, достар, бізге негізі көп адам болсақ, оңай болады. Менде енді, а, жоқ, бандаж бар менде әлі, достар. Ема, так, достар, бізге бір біреу ақ таптық қой. Мә, достар, мен ғана тапқанмын ғой. Мыналар нубтар ғой. Ё мое, бұлар дым ойнай алмайды ғой, достар. Мә, мына жақта жоқ. Ә, так, мен көріп тұрмын, достар. Жоқ, жоқ, уайымдамаңдар. Да, давайте өйстіп көрейік жақыннан. Ема, достар, құлап қалды ау. А, тез жүріп жатыр, тез жүріп жатыр, тез жүріп жатыр. Қаш, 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 қаш! Ема, директор көмектесіп жатыр ғой, достар. Достар, достар, қазір ұтылып қалуым мүмкін мен. Ема, қашты, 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 қаш, қаш! Ай, кетші ары сен. Е мое, капкан бар ғой еще мына жерде. Мынау не? Мынау не? Мынау не? Ф, Ф, Ф. Ей, ей, ема. Ай, блин, мен ұтылып қалдым, достар, блин. Мә, маған көмектесетін адам бар ма, ей? Достар, мынаған барайын ба или? Кеттік. Не болады екен? Көмектесетін адам бар ма, ей? Ема, е, төртеу тауып алды мыналар, достар, төртеу тауып алыпты. Мә, қазір жеңіп кетсек қой, блин, достар. Мынаны қараңдар, мына директор немене бәле, түрін қарасаңдаршы. Не мынау? Е, мынау бала ғой әшейін, директор емес. Достар, біз, короче, мынау жай мектеп емес, достар. Апайын өзі біртүрлі, ағайын өзі, директорымыз біртүрлі. Мә, біз қазір ұтылып қалмайтын шығармыз, иә? Бізге көмектесетін адам бар болса ғой. Йо, е, давай, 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 кән, көмектес, көмектес, көмектес. Ема, е, көмектесіп жатыр ма маған, достар? Е, че-то көрінбей тұршы маған. Ема, көмектесті, достар, достар, көмектесті, көмектесті. Е, достар, так, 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 так. Все, давайте, біз біргеміз, достар, біз жеңеміз, короче, бұны. Давайте бұны жем тастайық. Так, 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 так. Енді бізге, мә, аналар аптечка, қырғын нәрсе алып алыпты ғой. Негізі мен де алып алуым керекпін ше, достар. Мынау не? Напиток дейді. Что? Ема, тез жүреміз, достар. Қашамыз, қашамыз. Ойбай, ойбай, мен не істеп жатырмын? Қашамыз, достар, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Ема, мен шошып кеттім ғой. Уху. Ема, төбеден секіріп жатыр ғой, достар, аналар. Анадан айналып түсіп жатыр ғой, ема. Е, достар, короче, ше. Так, так, так. А, аналар платный, иә, достар, біз, короче, мен анаған барайын, достар, мен мынаған барайын мен. Негізі осы жақта деп ойлап тұрмын ше, ана чертеждарын. Так, менде 5 тиын, достар. Енді келесі раундта бір нәрселер алып алмасам, қиын болып жатыр уже, достар, мә. Біз азақпыз ше, достар, мынау үлкен мектеп екен, достар, мә, не істейміз? Қазір алдымнан шығып қалмаса, анау төбен қарап отырыңдаршы, тағы да тесік бар болып қалса, секіріп кетеді қазір тағы да анау. Қорқып тұрмын, достар. Қазір ұтылып қалсам, мен бір рет ұтылып қалдым ғой уже. Но мен артымнан жүр деп жатқан сияқты ше, достар, кеттік, артынан жүрейікші. Баға жер ғой мынау. Ой, баға деген жер екен ғой, достар. Давайте енді мына жаққа барайық. Негізі мынау стрелканың артынан жүр деген, бірақ біз мына жаққа барып көрейік. Біз ол жаққа барып қойдық уже. Давайте мына тиындарды алайық, қазір келесі раундқа керек бізге. Бізге әлі 8 табу керек, достар. Міне, мынаны қарасаңдаршы, көріп тұрсыңдар ғой, міне, чертеж деп жазылып тұр. И бізде қазір 14 дейді, 14-ін табу керек дейді. Так, газировка ішсем болады. Мен алдымнан шығып қалса, ішемін да и тез қашып кетемін. Или давайте қазір ішеміз ба, достар? Дауыстар шығып жатыр ғой, естідіңдер ма? Аналар секіріп жатыр ғой, баға дегендей тесіп шығып жатыр ғой бір жерден. Так, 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 бұл қағаз. А, достар, ананың бетіне атып жібер дейді, чтобы соның бетіне атсаң, короче, достар, не болады ғой. Блин, достар, біреу ұтылып қалды. Короче, достар, соның бетіне атсаң, ол жай жүріп қалады ғой. Ема, анау мені көрді, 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 көрді. Е-мое, қазір көмектесемін, қазір көмектес. Блин, анаған көмектесу керек, достар, біз азақпыз өйткені. Так, давайте мынаны ішейін и кеттік, анаған көмектесейін, достар. Тез барайын мен ол қызға. Бала ма, қыз ба, кім өзі? Мен саған көмектесемін, мен саған көмектесемін. Ема, артымнан біреу жүр. Ема, мен қашып кеттім, достар, мен артымда қалып кетті, алыста қалып кетті. Так, мен саған қазір көмектесемін, көмектесемін, көмектесемін. Осы жақта тұр, достар. Мыналар маған көмектесті ғой, так что мен оларға көмектесейін. Так, менде бір чертеж бар ма еді? Жоқ, иә, менде, достар. Кім несінде, мен миым ашып жатыр уже. Е, жоқ екен, достар, білейін. Ема, 8 жинап қойыппыз ғой біз. Ай, молодцы, достар, біздің командамыз жақсы негізі ше. Ну, енді нормально жинап жатыр, жай емес. Е, менде кілт бар, достар. Мен бағаде шкаф ашып жібердім ғой, сол бүйтіп ашып жібереміз ау. Ән, ән, ема, айттым, достар. Ема, секірді. Апай, апай, апай. Блин, именно апайдан қорқамын мен, достар, ше. Именно апай маған ұнамайды ше. Мақұл, анау ағайдың түрі нормально, әшейін бала ғой. Апайдың түрі деген, е-мое, ойбай, ема, ема, достар, үлгердім. Ана апайдың түрі деген, аузы жыртылып кеткен, еще әлі қан ғой, достар, мә. Фу, достар, жиіркеніп кеттім ғой мен. Ей, шынымен сондай апай болса. Біз мектеп бітірдік, достар, екеу ақ қалды, достар. Давайте мен көмектесейін мыналарға, табайын. Біз ең біріншісін тапқанбыз, енді ең соңғысын давайте біз табайық. Е, достар, таптым, таптым, таптым. Е, достар, таптым. Енді тез барайын мен. О, достар, мен мына жақ қай жақ, дым білмеймін. Ема, достар, екіншісін таптым. Ема, үшеу. Йо, бәрін ала аламын ғой, достар. Мына жақ ешкім көрмеген екен ғой. Давайте мынаның бәрін алып кетейін. Болды, болды, кеттік, қайттық, қайттық, қайттық. Андай бар ма? Андай шығып кететін жер бар ма? Шығып кететін. Мә, достар, капкан қойып қойған ғой. Болды, оларды амақ қояйын мен болдым негізі. Андай бір тесік жер бар ма, достар? Менде мына мяч дайын тұрсын, егер де алдымнан шығып қалса, соның бетіне атып жіберем. Андай бар ма? Андай бар ма? Қай жақтан келдіңдер? Ана тесікші, достар. Түсініп жатсыңдар ма, тесікші? Мен 3 алдым, достар, 3. Болды, сол жетеді. Соңғысын таптық қой, достар. Қанандай тесік. Міне, все, тауып алдым. Мына жақты тапсам болды ғой. Давайте мынаны берейік. Мә, достар, бердік. Жақсы, енді. Енді бізде келесі ночь болу керек. Мә, достар, хуф. Мына жақта жанымыз толатын шығар, хотя бы. Магазиннен уақыт бар. Сендер заттар сатып алыңдар, әйтпесе қиын болады дейді. Достар, давайте сатып алайық. Так, мен аптечка алғым келіп жатыр. Так, өзін жан толтыру үшін дей ма, ал дейді осы. Мен осыны алдым, достар. 3 қалды бізде тағы да. Давайте осыны алайық. Шкафчикті ашу үшін дейді. Кейбір кезде жақсы зат шығады дейді, достар. Давайте осыны ала салайық. Осы керек сияқты анау раундқа. Так, достар, менде кілт бар, аптечка бар менде, кән. Ема, достар, жаным толды, наконец-то. Жақсы болды ғой, достар, мына тиынның пайдасы көп екен. Достар, тоқтаңдаршы да. Менде алмаз бар ғой, алмазды не істеймін сонда? Каннан басайыншы. Сатып алмады, достар, мына алмазды не істеймін, а? Каннан басайыншы плюс дегенді. Так, робокс дейді, достар, мынаны қараңдар. Мына ақымақ балалар надоел болды дейді. Мен бір шешім қабылдауым керек. Достар, мынаны де тұр қорқынышты екен ғой. Так, мен бір нәрсе, бір идея құрастыруым керек, жоспар, чтобы олар ұстап болу үшін дейді. Ей, миссис Клэк, бергеш дейді. Менде бір керемет план бар. Міне, менде бір газировка бар, алшы дейді. Ема, достар, түсіндім ау. Қазір мынау газировканы өтірік қойып қояды да, чтоб біз алу үшін. Сосын барып біз енді алған кезде ұстап алады. Жоқ, достар, андай екен. Маған берші, мен тез жүрейін дейді. Ема. Енді бізге айтады, компьютерный чип тап дейді. Достар, чип деген андай бір төрт бұрышты бір темір ғой, в общем, достар, соны тап дейді. Ема, достар, уже көп нәрсе орындау керек. Ема. Достар, қиын болайын деп тұр мынау. Ема, достар. Мә, біреу өліп қалды уже. Ема, ема, ема. А жона жай жүріп жатыр, тек анау ғана тез жүреді ғой, тек. Тез, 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 кір, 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 кір. Ема, достар, үлгердім. А жоқ, өліп қалдым. Блин, көмектесші, көмектесші, көмектесші. Достар, анау шығып қалды ғой анан. Алдынан. Мә. Ұтылмасам ғой, маған көмектесе ала ма? Соңғы жаным бар. Соңғы жаным бар, соңғы жаным бар. Давайте жазайық. Ой, бұл орысша жазып жүр. Мә, достар, бұл ұтылдым ау мен ше, чё-то. Е-мое. Болды, ұтылдым мен. Ана не сияқты жоқ па тірлеу? Соңғы кругтан кім шығады, сол жеңеді деген ше. Достар, ондай жоқ екен. Мә, достар, давайте, видео ұзақ болып кетті. Мен келесі раундта, осы 3-ші раундтан бастайын. Егер де ұнаса, келесі часть салам, достар, қызық ойын екен. Бірақ қорқыныш, достар, мә, бұны көп адам ойнасаң қызық екен ше. Достармен ойнасаңдар болады дейсің. Мә, кажется, достармен ойнап жатыр. Осылар всегда бірге жүрші, достар. Қызық екен. Давайте, достар, егер де осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ұнаса, мен тағы да саламын. Осы екі видео шыққанды көрейік. Бізде 1000 подписчикке аз қалды, достар. Давайте жеткізіп тастайық. Сендердің арқаларында 1000 подписчикке жетеміз. Ал қош, сау болыңдар.